нұр болсын, қымбатты достар, тікелей эфирде Таңшолпан одан әрі жалғасады және біздің қонақжай студиямызға келген келесі кезекті меймандарымызбен таныс болыңыздар. Нұр Сұлтан қаласы жастар театрының актерлері Нұрбек Әділбек және Айсұлтан Жәлиев біздің студиямызда қонақта қарсы алайық. Қош келдіңіздер, қайырлы таң. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Ай, кешегі қойылымды көргендер арманда, көрмегендер арманда. Бірақ көрмегендер енді міндетті түрде көру керек. Қош келдіңіздер, Айсұлтан. Қош көрдік. Түрлетіңіздер. Кешегі биді айтсаңшы, ой, бөлек әңгіме. Бүгінде сол биді көретін шығармыз мүмкін? Еркін. Өз үйлеріңізде көр деп үшін қазаққа әрген. Рахмет. Құмбатты телекөрермен, енді кеше ғана Нұр Сұлтан қаласы жастар театрында үлкен бір тамаша қойылым болды, пранк махаббат деген. Енді сол бір қойылымда басты рөлді сомдаған актерлер біздің студиямызда қонақта Нұрбек және Айсұлтан. Айсұлтан Тұрсынбектің рөлінде, жаңағы перваш дейміз ғой, бірінші курс студенті. Нұрбек Ермектің рөлінде, ғашық жігіт Ермектің рөлінде. Енді премьера туралы айтсаңыздар, қалай болды, қанша уақыт дайындалдыңыздар? Премьераға бір 15-20 күнде уақыт дайындалдық. Әні бар, биі бар дегенде. Пьесаның авторы Қанат Жүнісов ағамыз. Негізгі атауы ғашықтар хикаясы. Сол қазіргі заманға сай өзгертіп, пранк махаббат деп қойдық. Ол жақта енді жатақханадағы бірінші курстарға пранк жасау деген тақырыптар бар. Сол себепті қойылымның режиссері, театрымыздың актері әрі режиссері Дәурен Серғазин. Енді қойылымда жалпы біраз қазіргі актуал тақырыптар бар, жастардың арасындағы пранк, тик-ток, инстаграм, әлеуметтік желдегі жағы неше түрлі бір пафос суреттер дейміз ба, видеолар дейміз ба, солардың барлығы қамтылған. Иә, қамтылған. Ол енді режиссердің өзінің шешімі, қазіргі жастарға қызықты болсын деп сондай тақырыптар алынған. Енді өздеріңізбен толығырақ танысайық. Тұрсынбектің рөлін сомдаған Айсұлтан. Енді қай өңірденсіз, қай шеберхананы бітірдіңіз? Мен Орал қаласында туып өскем. Қазақ Темірбек атындағы, Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының түлегімін, бітіріп шықтым Нұрған атағайдан. Ұстазымыз Нұрған Жақпай, бір курсты оқығанбыз. Театр факультетінде мюзикл әртісі мамандығы бойынша. Группаласым. Әріптесім, сахналасым. Нұрбек? Мен Ақтөбе облысынан. Сол жақта колледж жоққан, бірінші актерлық мамандық бойынша. Сосын осында Нұрған атағайдың шәкіртінде шеберханасында 4 жыл білім алып, сол жастар театрына актер болып кірдік. Биыл бұйырса 6 жыл болады театрда жұмыс жасап жатқанымызға. Енді кеше байқағаным тағы да бір осы көрермендердің пікірінен қазіргі Нұр Сұлтан қаласы жастар театры тағы да жастармен толығыпты деген. Біз ең кенже буын біз едік негізі. Енді сіздер менің ойымша сол енді үлкен орта буынға қарай қосылып, енді жастар әлі де келіп атқан сияқты. Әлі, бірақ жаңа еркелікті қимаймыз. Біз негізі ерке, ең соңғы болғасын еркелеп жүре берген жақсы екен, бірақ бізден кейінде ағайдың шеберханасына бітіріп, бір топ талантты жас қыздар мен жігіттер келді. Бұйырса осы қойылымнан алда уақытта көресіздер. Енді пранк махаббат деген керемет қойылым деп біз енді өзіміз эфирден де айттық, былай да өзіміздің таныстарымызға, достарымызға айтып жатырмыз, бөлісіп жатырмыз. Енді бәлкім барғысы келетін шығар. Енді қашан болады және тағы да басқа қойылымда қандай репертуарда қойылымдар ұсынылады? Осы ертең 23-де Қарыз бен Қаспақ деген спектакль болады. Ол да комедияға. Ертең? Иә, ертең. 23-24 екі күн. Екі күн премьера. Премьера. Соған шақырамыз барлықтарыңызды. Ал енді пранк махаббат қашан болады? Пранк махаббат енді әлеуметтік желіде, инстаграм парақшасын қарап отырсаңыздар, сол жерде айтылады. Мүмкін келесі айдың репертуарына қосылуы мүмкін. Алдағы уақытта парақшадан қарап отырсаңыздар болады. Және театрға барғаннан кейін барлық енді санитарлық нормалардың барлығы сақталады, иә? Сақталған, иә. Түрде. Әр үш орындық сайын көрермендер отырады, одан кейін маска, одан кейін антисептик. Антисептик, иә. Енді зал бұдан шығатын түйін толмайды. Иә. Толмайды, иә. Енді бұл актерлерге қалай әсер етеді? Көрерменнің баяғыдай бір жаңдай аншлаг, бір үлкен бір қошеметі деген нәрселердің енді азаятын белгілі ғой. Әрине сағынамыз, бірақ енді бастапқы кезде онлайнда жүргізіп өттік қой. Камера арқылы, телефон арқылы. Одан кейін осылай 50 көрермен жиналуға рұқсат берген кезде
Оның өзі біз үшін үлкен қуаныш болды. Әрине барлық залды толған қалаймыз, сағынамыз. Берсе ол күнге де жетерміз. Осы індеттен аман-есен құтылсақ. Ел аман болсын басы. Әндеттен құлайық, сосын ол күнге де жетіп, енді 50 адам емес, бір 500 адам болып отырып, сол бір қойылымдарды тамашалайтын күнге жетейік дейміз. Енді көбірек енді біз айтып жатырмыз, осы пранк махаббат, керемет тамаша бір қойылым көрдік деп, енді кеше барып өзім де көрген болатынмын. Енді көрмеген көрерменге сол қойылымнан бір үзік қонақ кеде сұрасақ өздеріңізден. Біраз ән айттыңыздар, біраз монолог болды, біраз поэзия болды. Немесе ол қойылман тыс жалпы өздеріңіздің бір қонақ кәде деген кезде айта жүрі әңгімелеріңіз немесе бір поэзияларыңыз болса мархабат. Сол пранк махабаттан бір үзінді ойнап берек. Айта кетсем, ән қойылымдағы әндердің барлығының авторы ән жазған Дәурен Серғазин өзі, аранжировка жасаған біздің театрымыздың актері. Орындалған барлық әннің авторы Дәурен Серғазин. Иә, Жандәулет Батай әндердің аранжировкасын жасаған. Ал сөзі Қанат Жүнісов ағамыздікі. Бәрекелді. Отырып ойнайық па? Тұрып ойнасаңыздар болады. Отырып айтсаңыздар болады. Иә. Иә, орта бар мінекей, кең. Сиясыздар енді, табиғи екеуің сиясыздар. Жеге. Шыға ғой. Иә. Келіңіздер. Әлің жағаға берем ба? Басын бұрыстан. Иә, кеше енді көрмеген көрме бар шығар енді. Кішігірім бір анонс ретінде біз көрсетіп жібереміз. Сосын Нұрсұлтан жастар театрының сахнасынан өздеріңіз толығырақ көресіздер. Ал, мархабат. Эх, шіркін, өмірдің ең қызығы студент болу. Әсіресе жатақханада тұрсаң, нағыз қызық сонда. Қызық дейтін себебім, бұл жерде даланың баласынан қаланың баласына айналу кезеңін бастан кешесің. Мысалы, менің атым Тұрсынбек. Олар менің атымды келе-келе үшке бөліп тастап. Тұр, сын, бек. Егер олар маған тұр десе, тұрып қалам, сын десе, сынып қалам, бек десе, жүгіріп. О, перваш, тұр, сын, беги. Міне бұл саған таңғы спорттық жаттығу. Сенің атыңды қойған адам спортпен шұғылдансын деген болу керек. Жарайды. Бұл өгізге туған күн бұзауға да туады. Бергел, сен әдеттегіде асығып, дорбаңды асынып, дүкенге барып қайтты. Міне саған 100 теңге. Осыған бір нан. Бір нан, бір қазақстанский шоколад. Бір қазақстанский шоколад. Бергел. Ролтон? Жоқ, 3 кола. Жарайды. Братан, 100 теңге көп емес па? Еш саспа, бауырым. Сдачасын өзің алып қал. Кейін 42500 аласың ғой. Сол кезде қайтарасың. Ал, беги. Братан. Міне, осы. Иә, осы қошеметке қояйық енді. Бұл жер осындай бір кеңістік сахна емес деген секілді. Дегенмен де осы жерде қысқа нұсқа біз үзік көрсеттік және толығырақ сіздер Астана Нұрсұлтан қаласының жастар театрының сахнасынан көре аласыздар. Және бізбен бірге болған дәл осы қойылымның басты рөлін сомдаған Нұрсұлтан қаласы жастар театрының актерлері Нұрбек Әділбек және Айсұлтан Жалиев. Алғыс білдіреміз, келгендеріңізге көп көп рахмет және шығармашылық көздеріңізге табыс тілейміз. Қымбатты телекөрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз және таң шолпан жалғасады, бізде шағын ғана үзіліс.